жалғастырамыз. Ерханат, кезек сенде. Рахмет, Ирина. Ассаламу алейкум. Сәрсенбінің ақпараттарымен таныс болыңыздар. Қазір көретіндеріңіз. Қордай ауданын қандай түбегейлі өзгерістер күтіп тұр? Әрине, кемшіліктерде бар. Қордайдағы бес ауылдың қариялары келісімге келді ме? Масаншыда із-түссіз жоғалып кеткен жігіттің туыстары не айтты? Енді осы жақтан машинасы өртенген, содан кейін хабар жоқ. Талдықорғандық шенеуніктер бір айдан бері бір мәселені шеше алмай жатыр. Полиция қызметкерлерінің бәрі бізді жұлқылап, мені боқтап кетті. Полициясы үркітетін, әкімі тыңдамайтын халық не істеуі керек? Мына жақтан қуалап жатыр, мына жақ дайын емес. Қарапайым бетпердеге дейін жетпей қалған Қазақстан Қытайға коронавируске қарсы қалай көмектеседі? Қытайға медициналық қолғаптар және маскалар түрінде. Бүгін Қытайдан елге қанша қазақстандық оралды? Коронавирустен сақтық шаралары жалғаса ма? Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, құрметті әкімдер. Банк алдындағы қарызы 90 күннен асып кеткендерді қандай жақсы жаңалық күтіп тұр? Сондықтан 90 күннен асып жатса, онда кісі болсын, кәсіпкерден болсын. Сонымен банктердің несие беру келісім шарты қашаннан бастап қалай өзгереді? Вот по вновь заключаемым договорам такая процедура будет невозможна. Қордайдағы қақтығыстың салдарынан қанша шығын келгені бүгін ертең белгілі болмақ. Қайғылы жағдайдан кейін құрылған үкіметтік комиссияның төрағасы Бердібек Сапарбаев бүгін осылай деді. Кеше ғана Жамбыл облысына әкім боп тағайындалған Бердібек Мәшбекұлы мұндай қақтығыстар қайталанбас үшін ақсақалдармен кездескенін де айтты. Дегенмен кейбір азаматтар ақсақалдар кеңесі мәселені шешпейді деп отыр. Ал ішкі істер министрлігінің өкілдері болса, неше қылмыстық іс қозғалған және қандай баптар бойынша тергеу жүріп жатқанын айтып берді. Үкіметте бүгін журналистерді ең алдымен Қордайдағы жағдай алаңдатты. Полицейлер тәртіпсіздіктерге байланысты 25 қылмыстық іс қозғалды деп кешегі ақпаратты қайталағанымен, неше адамның қамауға алынғанын әлі ашып айтпай отыр. Есть действительно у нас задержанные, находящиеся под стражей. Қамауға алынғандардың бар екенін растаймыз. Өкінішке орай тергеудің осы кезеңінде ақпарат таратуға болмайды. Қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша тергеу жүріп жатыр. Ал қылмыстық кодекске қарағанда тергеліп жатқан жаппай тәртіпсіздікке қатысу және шақыру бұзақылық баптары бойынша 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы кесілуі мүмкін. Ал адам өлтіру бабы бойынша 8 жылдан 15 жылға дейін түрмеге қамау қарастырылған. Егер топтасқан адамдардың алдын ала сөз байласу арқылы кісі өлтіру фактілері дәлелденсе, жаза мүлде қатаңдамақ. Бөтеннің мүлкін қасақана жою немесе бүлдіру деген айыпқа 2 жылға дейін үкім шығады. Бірақ дәл осы бапта қарастырылған өрт қою арқылы жасалған әрекет болса, 7 жылға дейін соттауы мүмкін. Әрине көп нәрсе тергеу мен соттың әділдігіне үкіметтік комиссияның қалай бағалауына байланысты болмақ. Қазіргі таңда комиссия мына өртенген үйлерді сауда дүкендерін тағы да қосымша сол жергілікті халықтың көмегімен тексеріп жатырмыз. Осы бір-екі күнде сізге олардың нақты санын, одан кейін қандай көмек керек екенін айтамыз, сізге ұсыныс жасаймыз. Ойлаймыз, енді барлығы қалпына келеді деп, ең негізгісі түсінушіліктер енді бар. Әрине, енді кемшіліктер де бар. Оны енді осы алдағы уақытта жөндейміз. Бүгін үкіметтік комиссияның ұсынысымен кикілжің болған 5 ауылдың ақсақалдары бас қосып, мәселенің шешу жолын талқыға салды. Алдағы уақытта осындай оқыс жайтты қайталанбау үшін жиналған кеңес бірнеше күн жалғаспақ. Алайда 21-ші ғасырдың 20-шы жылында мәселені орта ғасырлық тәсілмен шешуге болмайды дейтіндер де бар. Қордайдағы трагедияға ауыл ақсақалдар кеңесінің араласуы арқылы шешу бұл биліктің шарасыздығының белгісі. Ақсақалдар кеңесі дегеніміз не? Бұл феодалдық қоғамның сарқыншағы. Ақсақалдар кеңесі қазір ауылдарда кешірім сұрау арқылы талай қылмыстық істің сотқа жетуіне кедергі келтіреді. Бұл дегеніміз құқықтық сананың кенжелеп қалуына, азаматтарымыздың бір-бірін деген қыжылының артуына және де заң үстемдігін орнатуына кедергі келтіру. Шалқар Нұрсейітов ауыл адамдарының өзара кикілжіңі енді басталған кезде полиция бастығы мен облыс әкімі орынбасарының сабырға шақырғаны еш нәтиже бермегеніне назар аудару керек дейді. Яғни халықтың билікке сенімі жоқ деген алға тартқан сарапшы сайлау институтын тезірек қалыптастыру керек деп отыр. Бақтыр Әлбай, Нұркен Тоқмұрдин, Информбюро, Нұрсұлтан.
Ал Елордада өткен қауіпсіздік кеңесінде Нұрсұлтан Назарбаев Қордайдағы қақтығыс кезінде қайтыс болған азаматтардың жақындарына көңіл айтты. Жамбыл облысындағы жағдай өзін алаңдататынын айтқан тұңғыш президент қиын қыстау кезеңде де ел бірлігі сақталған деді. Және Қордай ауданындағы жаппай бұзақылықтың себебін анықтап, кінәлілерді жауапқа тартуды тапсырды. Сондай қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Қазақстан Халық Ассамблеясы мен оның аймақтарындағы өкілдері мұндай жағдайларды бақылауда ұстауға жетекенін айтты. Және бұл біздің ортақ міндетіміз. Бұдан басқа кеңес жиынында әлем халықтарының үрейін ұшырған коронавирус туралы да сөз қозғалды. Нұрсұлтан Назарбаев коронавирустың таралуы Қазақстан экономикасына кері әсерін тигізуі мүмкін, сондықтан қол қусырып отырмау керек деді. Осы жаңа ғана белгілі болған жаңалық, президент жарлығымен бұған дейін кәсіподақтар федерациясының төрағасы болып келген Ералы Тоғжанов Бердібек Сапарбаевтың орнына үкімет төрағасының орынбасары болып тағайындалды. Ал Қордайдағы үш ауылдың көшелері күл қоқыстан тазартылып, қираған үйінділер сыртқа шығарылып жатыр. Күшейтілген режимге көшкен тазартушылар бұл жұмыстарды аптаның соңына дейін аяқтаймыз деп отыр. Ол үшін Тұрар Рысқұлов, Шу, Мерке аудандарынан қосымша техника мен жұмысшылар тартылған. 40-тан аса техника мен 130-ға жуық адам ауыл ішіндегі өртенген көліктер, қираған үйлер, кеңселер мен өзгеде нысандар. Сонда қиранды қоқыстарды жаппай тазартып жатқан айтайық. Осыған дейін 100 тоннаға жуық күл қоқыс шығарылыпты. Алайда кейбір нысандар мен үйлердің ауласында күл қоқыс шығындарды есептеп, нақты көлемін анықтау үшін жиналмаған күйі жатыр. Еске сала кетейік, Қордайда болған жанжалдан 36 тұрғын үй, 11 кәсіпкерлік нысаны және 44 автокөлік жанып кеткен еді. Қордайдағы жағдайға байланысты алып қашпа әңгіме қақтығыс себептері туралы айтылған пікір көп, солардың ақ қарасын ажырату үшін әріптесіміз сөздің шыны керек жобасының авторы Ирина Советжанқызы екі күннен бері Қордай ауданында журналистік зерттеу жүргізіп жатыр. Қордай мәселесіне қайта оралып, Ирина анықтаған тағы бір деректі сәлден кейін айтып береміз. Қытайдағы 217 қазақстандық бүгін елге оралды. Коронавирусқа байланысты әуе қатынасы жабылған елге арнай рейс жіберілген. 12 ақпан күні 145 отандасымызды алып келу жоспарланып отыр екен. Яғни жұқпалы дертке қарсы ел ішіндегі сақтық шаралары әлі де жалғаса бермек. Мемлекет басшысын Қытай Халық Республикасы төрағасы Си Цзиньпиннің атына коронавирусқа қарсы күресте Қытайға барынша қолдау және көмек көрсету туралы хаты жеткізілді. Қазақстан үкіметімен Қытайға медициналық қолғаптар және маскалар түрінде гуманитарлық көмек көрсетілді. Монополияға қарсы органдар мен денсаулық сақтау министрлігі кейбір дәріханаларда медициналық маска және вирусқа қарсы препараттардың бағасын жасанды түрде өсіру актілерін назар аудару қажет. Мәселен, мән-жайын анықтаңыздар. Денсаулық сақтау министрі бүгінге дейін дәрігерлердің бақылауындағы азаматтардың ешбірінен қауіпті вирус анықталмады деді. Індет ушығып тұрған Қытайда бұдан дейін де 343 қазақстандық қала бермек. Олар жұмыстарына байланысты өз еркімен елге оралудан бас тартты. Жалпы көрші елдегі ахуалды жіті қадағалап отырмыз деген сыртқы істер министрі үкімет отырысында Қытайға қандай көмек жіберілген туралы баяндап берді. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, құрметті әкімдер, халқымыздың коронавирустық инфекциядың қорғануы мен қамтамасыз ету мақсатында медициналық бақылауды жалғастыру, қажет болған жағдайларда 14 күндік карантинге жатқызуды қамтамасыз етуді сұраймын. Талдықорған қаласының әкімдігі бір айдан бері саудагерлердің базардағы орын мәселесін шеше алмай отыр. Міне, дайын деген орындары тек құр бос сөз болып шықты деген саудагерлер ашулы. Ал бала шағасын базардан тапқан нәпақасымен асырап отырған жандар екі ортада қалдық деген бүгін олар тағы да таң атпай шу шығарды. Талдықорған қаласы әкімдігінің бір айға жуық уақыттан бері саудагерлерге ұсынып жатқан жаңа базары міне осы. Бірақ жиналғандар бұл жерде базар сөрелерінен басқа ешқандай жағдай қарастырылмаған деп наразы. Мәселен, жеміс-жидек, көкөністі сақтайтын тіпті бұл жерде қойма да жоқ. Ал бір айға жуық уақыттан бері бұл мәселені шешпеген әкімдіктегілер болса, әзірге заттарыңызды ары-бері тасып, амалдай тұрыңыздар деп саудагерлердің ашуын тіптен туғызды.
Контейнерлар енді мен ойлаймын, осы жақын арада қойып беремін. Қайда қоямыз табарымызды? Табар қоямыз дегенім. Бір екі күн ана жақтан тасып, сайып қатып. Жан жақын жүрмін мен жер. Бұл базар деген кезінде бір рет ашылған. Бұны экология заңсыз деп тауып, жауып тастаған базар болған бұл негізіндеші. Енді бұл котельні қысы жазы жұмыс жасайды. Жел қазір былай қарай соғып тұр, сажа көрінбейді. Жел бізге қарай соқса, бүткіл бәрі сажа болады мына жердің бәрі. Енді акимат бізді мазақ қылып отыр ма? Бізге Астанадан экспертиза жіберсін. Бізге қағаз берсін, мынау болады, мынау заңды дегенше. Әкімнің өзі бізге обещание берген. Қыздар, мына жерді біз жасап береміз. Бәрі условие болады деген. Бір ай тостық. Мінекей ешқандай условие жоқ. Туалет, мынау будкасы туалет болып жатыр. Мына жер күрелмеген. Көмірдің қасында тұрмыз. Ешқандай условие жоқ. Обещание орындалған жоқ. Бізді міне күнделікті полиция қызметкерлерін бізге айдап салады. Полиция қызметкерлері бізге даже кеше боғауыз сөзбен аяқталды аяғы. Полиция қызметкерлері нақсердің көзінше мені боқтап, мінекей сондай жағдайлар болды. Ана жақтан қуалап жатыр. Мына жақ дайын емес, сонда қарапайым халық біз қайда барып күнімізді көреміз. Бір айдан бері талдықорғандық саудагерлердің көрген күндері осы. Арбасын сүйреткен халық күнде орталық базарға барады. Ал полицейлер жабайы саудаға жол жоқ деп ол жерден қуады. Екі ортада қалған саудагерлер базар мәселесін шешіп берсін деп сұрайды. Ал уәде беруден шаршамайтын талдықорған әкімдігі болса, іске бүгін кіріскендей кейіп танытып, түсірілім тобы келгенде екі тракторды бірден базарға жіберіп, қарды тазалаумен әлек болды. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлиев, Информбюро, Алматы облысы. Халқының саны жағынан Алматы, Нұрсұлтан, Шымкент пен Ақтөбеден кейінгі 5-ші орында тұрған Қарағанды қаласында да көлік кептелісі күрделі мәселеге айналып барады. Әсіресе облыс орталығына Майқұдық, Шахтинск, Теміртаудан қатынайтын тұрғындар үшін тіптен қиын. Жүргізушілер діттеген жерлеріне жету үшін күннің көзі шықпай көлікке отырып, жұмыстарына 1 сағатта әрең жетеді. Жүйкелері әбден жұқарған көлік иелері жергілікті билік өкілдерінен қосымша жол салуды талап етуде. Қарағандыға кіреберіс жол таңғы сағат 8. Қаңтарылып тұрған көліктердің санында шек жоқ. Жүргізушілер кептеліске етіміз үйренгелі қашан дейді. Жұмысқа 1 сағат бұрын шығатын көлік иелері соның өзінде кешігіп келетіндерін айтады. Қазір жол вообще жаман. Кейде вообще көп тұрамыз. 2 часа каждое утро. Уже давно все думают, что надо расширить дорогу. Бізде қазір осы кептелісте тұрмыз. Өздеріңіз байқағандарыңыздай, алдында да артында да көлік өте көп. Біздің тұрғанымызға 15 минут болды, бірақ көлік қозғалысы өте баяу. Тіпті ешкімнің жол бергісі жоқ, өйткені көбі жұмыстарына асығуда. Ал жүргізушілер кептелістің 3 жылдан бері сейілмей тұрғанын айтады. Қаланың ішіндегі жағдайда мәз емес. Адамдар кептеліске ұрынбау үшін жұмысқа ерте шығуға тырысады. Жауапты мамандар кептелістің бірнеше себебі бар дейді. Бастысы жол салатын жердің жетіспеушілігі екен. 500 мыңға жуық халқы бар Қарағандыда небәрі екі орталық бір айналма жол ғана бар. Ал жағдайдың жуық арада өзгермейтінін Қазавтожол басшысы да жасырмайды. Қызылордадан басталатын жолдың құрылысына қанша ақша кететінін мен айта алмаймын. Әуелі Қызылордадан Жезқазғанға дейін 204 шақырым жол салынады. Қазір жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр. Одан кейін Жезқазғаннан Қарағандыға дейін жолдың құрылысы басталады. Ал Қарағандының екі бірдей орталық жолындағы кептелісті түбегейлі жою үшін арнайы мониторинг орталықтары құрылуы тиіс. Жергілікті полиция мамандарынан құралған топ жол қозғалысын, бағдаршамдардың жұмысын бақылайтын болады. Айта кету керек, аймақта ресми тіркелген 200 мыңнан астам көлік бар екен. Бұл шетел нөмірлі темір тұлпарларды қоспаған дағы сан. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Биылғы жылдың 1 сәуірінен бастап несие келісімшарты жаңа тәртіпте беріледі. Әрбір банк кредитке ақша алуға келген тұтынушыға қарыздың нақты құнын, үстеме пайызын, қосымша комиссияларын жеке-жеке етіп арнайы жарнамаға жазып беруге міндеттеледі. Бұл ақпаратпен қоса борышкердің банкке беретін артық төлемі, қарызын кешіктірсе төлейтін өсім пұлдар мен айыппұлдар көлемі несие туралы келісімшартта көрініс таппақ.
Елімізде әрбір екінші адамның басы кредитке байланған. Оны бірі есептеп шама-шарқын қарап алса, екіншілері банк терминологиясына көзі сүрініп, құжаттарын түсіне алмай қол қойып, енді қарызын өте алмай, басы дауға қалып жүр. Осы бір келеңсіздікті жою үшін қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің ұсынысымен ұлттық банк несиелік келісім шартқа қосымша талаптар енгізген. Оған сәйкес банк бұрынғыдай борышкерлерге көрсетілмейтін ішкі құжаттардың өзгеруіне байланысты несие шартын бір жақты ауыстыра алмайды. Сондай-ақ бұрын соңды жасырын болып келген комиссия түрлерін қаржы құрылымдары қарыз алушыға ашып айтып, арнайы жадынамаға жазып беріп, артынша келісім шартта көрсетуге міндетті. Памятка – это условный документ. Жадынама бұл шартты құжат. Оны менеджер сізге кредит жөнінде кеңес сұрап барғанда береді. Ал титулды бет – бұл келісім шарт қосымшасы болады. Оның бірінші бетінде көрсетіледі. Онда несиенің мерзімі, пайыздық мөлшерлемесі, төлем тәртібі, айыппұл санкциялар сияқты негізгі ақпараттың барлығы көрсетілуі тиіс. Жадынамада қарыз сомасы мен валютасы, төлем мерзімі, төлемдер саны, сыйақы мөлшерлемесінің түрі, сыйақы мөлшерлемесінің сенімді, жылдық, тиімді, салыстырмалы түрдегі пайыздық көлемі, несені беруге байланысты комиссиялармен өзге де төлемдер, сыйақының жалпы сомасы, оны уақытылы төлемеген жағдайдағы өсімпұл мен айыппұл мөлшері, банктің несие шартына сәйкес айыппұлдар мен өсімпұлдардың өзге түрлері, сақтандыру шартын жасауға жеттілігі және оны ұзарту шарттары, банктің байланыс мәліметтері жазылатын болады. Сол мерзімде ол қанша пайыз үстінен төлейді, оның комиссиясы қанша болады. Номинальная ставка дейді ғой, банктің қарызы бар, сосын оның ана страховка, мынау басқа да төлемдері бар. Сондықтан ол қанша пайыз, енді азамат алған қаржысынан оның үстінен қанша артық ақша төлейді, соны дұрыстап түсінетіндей келісім шартқа сол ақпараттың бәрін анықтап жазсын дегендей мақсат. Кредиттің жай жапсары жазылған жадынаманы тұрғындарымыз кез келген банктен алуға құқылы болады. Тіпті олардың барлығын жинап алып, қайсының шарты қолайлы екенін салыстыруға мүмкіндік тумақ. Сонымен қатар биылғы жылдың қаңтар айынан бастап кепілсіз несие алып, оны кешіктірген азаматтарға 90 күннен артық өсімпұл салуға банктерге тыйым салынды. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы. Қордай ауданында қақтығыстан кейін туыстары 2000 жыл туған Мұрат Мырзаханұлын іздеп жатыр. Төрт күннен бері хабарсыз кеткен жігітті жақын аудандардың ешқайсынан таппаған. Жанжал болған күні Мұрат жаңадан көлік сатып алып, әжесіне көрсетуге көрші ауылға кеткен екен. Ал көлік Масанша ауылының маңынан өртенген күйінде табылыпты. Бауырымыз әлі жоқ, бүгін төртінші күн өтті. Қай жерлерден іздедіңіздер? Больница бәрін қарадыңыздар ма? Больницаны, Алматының больницаларын қарадық, Тараздың больницаларынан қарадық. Жаңағыдай бізге де хабар түсіп атқан жаңағы қажақтан деп мүмкін болатын жердің Қазақстанның осы жақын нелерінен, қалаларынан қарадық. Қырғызстанды күнен де күтіп атырмыз үміт. Қордайды кіріп қарадыңыздар ма? Қордайды қарадық. Қордайдың жаңағы Қырғызстаннан Қордайдың больницасына алып келіп атқан жаңағы жарақаттанған адамдарды да қарап жатырмыз. Ол жерде де балалар бар қарап атқан, сол табылмай жат. Ал бүгін Масаншыда қақтығыс кезінде өртенген үш қабатты сауда үйінің ішінен бір адамның мәйіті табылды. Бірақ әзірге қайтыс болған азаматтың кім екені белгісіз. Нақты ақпарат сараптамадан кейін ғана айтылады. Семейде 32 көпбалалы ана 8 ай бойы халық берген атаулы әлеуметтік көмекті қайтарулары керек. Қалалық жұмыспен қамту бөлімі әскери қызметкерлердің әйелдеріне жалға алынған үй үшін мемлекет төлейтін қаржыны кіріс ретінде көрсетпеді деп аналарды сотқа берген. Бірақ 500 мыңнан 1 миллион теңгеге дейін үкімет ақшасын алған аналар бұл уәжбен келіспейді. О баста бізден құжат қабылдаған бөлім мамандары баспанаға өтелетін қаражат кіріс ретінде саналмайтынын айтқан дейді. Енді 32 әскери қызметкердің жұбайлары қала әкімі Ермак Сәлімовтің халықпен кездесу жиынына көмек сұрап барды. Алайда аналар сенім артып келген Ермак Сәлімов заңсыз әрекетке көмекші емеспін дейді. Жолдасы байымы су іші. Сіздер найым жиляны доход ретін, доходтыққа тықынына көрсетпеліндер дегенде сонда жалған ақпарата келді. Біз арын тапсырар кезде, документ тапсырар кезде. Біз бәрі документ тапады. Бізде айтты, только немене ғана кіреді. Біз оны әдейі документ жасасақ жарайды. Сол кезде бізге айтса, жатпады, документ қабылдай алмаймыз, квартирін доходқа кіретсе, біз оны өткізбес едік. Қазір біз баламыздың аузынан жырып 500 мың теңгені бір айда қалай қайтарамыз. Еще ол жерде айтылады, нетпесе график арқалы төлеңіздер, нетпесе күйеулеріңіздің жұмысынан 50% ұстаймыз дейді. Ондай мысалға болмайды. Үкімет өзі қателесті ма?
Соксер жауап берсін. Ал қалалық жұмыспен қамту бөлімі басшысының сөзінше, күзде құрылған арнайы жұмыс тобы мониторинг жүргізіп кемшіліктерді тапқан. Артынша төлем тоқтатылып, хаттама толтырылыпты. Сондықтан бөлім басшысы аналарға атаулы әлеуметтік көмекті қайтарудан басқа амал жоқ екенін айтады. Қазір сотқа ісі түскен 32 әйелдің біреуі ғана мемлекет ақшасын өтеуге келісім беріпті. Тіпті төлем кестесінде жасап бердік дейді. Бір күнде қайтарсын деп тұрған жоқ, ол аталарға енді егер былай келіссек, арнайы бір оларға тиімді график жасап, график бойынша бұл қаражатты қайтаруларына болады. Олардың шешімін қабылдап, оларды жақтаса, онда олар қайтармауы мүмкін. Егер мысал сотты оларға қайтарындар десе, онда сол шешімді орындау тиістіміз. Биыл даңқты батыр Бауыржан Момышұлының туғанына 110 жыл. Момышұлы көзінің тірісінде алмаған біраз атақ пен құрмет батыр қайтыс болған соң берілген еді. Елімізде Момышұлының атымен аталатын көшесі жоқ елді мекен кем деген. Одан өзге батырдың атындағы оқу орындары да бар. Жас ұрпақ оны ерекше батыр халық қаһарманы деп біледі. Ал дәл осы халық қаһарманы атақ туралы ел арасында басы ашылмаған мәселе бар. Оқулықтар мен энциклопедияларда Момышұлына халық қаһарманы атағы 1995 жылы берілді деп жазылған. Бірақ батырдың келіні жазушы Зейнеп Ахметова үйімізге ол атақтың белгісі берілмеді деп отыр. Жиі баратын даңқты батырдың келіні Зейнеп Ахметова барлық жұрт Бауыржан Момышұлын халық қаһарманы деп білетінін айтады. Алғашында көпшілікке ондай атағы жоқ деп түсіндіруге тырысып жүрген ол, кейін дауласуды қойдым дейді. Себебі ондай атақтың берілген туралы бірнеше жерде жазылған. Мысалы Қасым Қайсенов қайтыс болғаннан кейін берілді ғой, сонда отбасына тапсырылды ғой, біз өзіміз көзіміз көрдік. Тіпті тапсырылмаған күннің өзінде де атаға ондай атақ берілетін болса, ол ақпарат құралдарында айтылуы керек еді ғой, жазылуы керек еді ғой. Зейнеп Ахметова егер ол марапат берілсе, заң бойынша отбасына табысталу тиіс еді дейді. Батырдың шаңырағына бас көз болып отырғанда осы жайтты анықтап алғысы келеді. Момышұлына ондай атақ 1995 жылы берілуі мүмкін деп сол жылдағы мемлекеттік басылымдарды да шолып шықтық. Ресми дерек кездеспеді. Жалпыға ортақ кең қолданыстағы Википедияда ондай марапат Момышұлына берілгені жазылған. Ал Зейнеп Ахметова ешқандай атақ керек емес, тек шындық салтанат құрсын дейді. Атаның атағы онсыз да жеткілікті. Сонау Совет үкіметінің кезінде атаны қазақ халық қаһарман дейтін. Халық қаһарманы деп сөйтетін. Маған шындық керек. Шындық керек. Неге кітапқа жазылады? Неге энциклопедияға жазылады? Неге оқулықтарға қоса бастады қазір? Көпшілікке ұлттық тәрбие мен салт-дәстүр туралы айтудан жалықпайтын Зейнеп Ахметова жуырда 75 жасқа толды. Мен үшін ең үлкен атақ Момышұлының келіні дейтін жазушы марапат мәселесі тым болмаса биыл батырдың 110 жылдығында шешімін табар деген үмітте. Жарас Ниязбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы. Алматы облысының Кеген ауданында шаруалар шағымынан кейін құрылған облыстық комиссия қорытынды шығарды. Облыстық жер инспекциясының басшысы Асқар Жолдықұтовтың айтуынша, аудандық жер комиссиясы бірнеше қателік жіберген. Комиссия мүшелерінің туыстарына жеңімпаз болғаны, конкурс талаптары бұзылғаны расталған. Сөйтіп қаңтар айындағы жер бөлу конкурсының нәтижесі жойылды. Комиссия құрамында болғандар тәртіптік жазаға тартылып, жаңа құрам жасақталмақшы. Елімізде балық шаруашылығы айналысудың машақаты көп. Атырау балықшылары отандық өнімге шетелдіктерден сұраныс жоғары болғанымен балық аулауға салынатын салықтың тым қымбаттығы кәсіпті домалатып әкетуге кедергі болып тұр дейді. Ал Қазақстанда, Ресейде Каспий теңізі мен Қиғаш өзеніне ауыз салады деген азаматтар есесіне екі елдің салық төлемдегі айырмашылық жер мен көктей екенін айтады. Атырау мен Астрахан облыстарының балықшылары бір бассейннен балық аулайды. Бірақ көршілермен салыстырғанда бұл сала бізде баяу дамып жатыр дейді балықшылар. Өйткені салық қымбат екен. Мысалы, ресейлік балықшылар сазан, шортан, жайын балықтарының бір келісіне теңгеге шаққанда 85 тиын салық төлесе, қазақстандық балықшылар 33 теңге төледі екен. Ал уақ балықтардың бір келісіне ұлттық валютаға шаққанда 11 тиын төлесе, қазақстандықтар 10 теңге төледі екен. Ал жылына 500-600 тонна шамасы лимит алып балық аулайтын өндірістік кооперативтің басшысы Гүлфара Исмағұлова соңғы 10 жылдан бері жағдай өзгерген жоқ дейді. Мемлекет тарапынан жақсы біздерге қолдау керек деп
жаңағы айтқандай салықтың мөлшерінде мына көршілес Ресейлі Астрахан облысы жаңа 10-30 рет 40 есе жаңағы біздерден кем төлейді. Субсидия мәселесін көтеріп отырмыз. Сонымен қатар кәсіпкер балық аулайтын техникаларға субсидия алуға, жанар жағармайға жеңілдік жасауды сұрайды. Бұл азда енді кәсіпкерлер тауарларын Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдерге экспорттау үшін тағы да бір сертификат тапсырулары қажет екен. Шетелге өз өнімдерін экспортқа шығару үшін шаруашылықтардың әр жөнелтуіне есті бір сертификаттарын алу талап етілген. Ол үшін Атамекен кәсіпкерлер палатасынан рұқсат, одан соң кірістер департаментіне тіркелу қажет. Алайда бұл ондаған күндер алады, одан соң балық тез бұзылатын өнім. Бұрын соңды мұндай талаптар болмаған балықшылар бұған алаңдап отыр. Ал Атырау облыстық балық шаруашылығы басқармасының басшысы Артур Сәдібекұлы бұл мәселелерді министрлік білет дейді. Үкіметке ұсынылды. Қазір таңда біздің субъектілер алдын ала төлейді. Мысалы, аулайтын балығына алдын ала лимиттерін алдын ала төлеп, сосын барып, сосын аулайды. Рұқсат алады, содан кейін уже балық аулайды. А Ресейде олай емес. Мысалы, Ресейде 10%-ын биоресурс 10%-ын төлейді. Бөлім 10% төлейді. Қалған жыл аяғына бөліп береді. Бұнда да біздер бұған дейін ұсыныс еттік. Бұл қазір экология, геология және табиғат ресурстары министрлігімен қарастырылуда. Басқарма басшыларының айтуынша, қазір үкімет балық шаруашылығына арнап жаңа жоба дайындап жатқан көрінеді. Жанат Молдашева, Фархат Тажбаев, Информбюро, Атырау облысы. Бүгінгі ақпараттар легі осымен тәмәм. Онымен өздеріміз таныстырған әріптесім Ирина Евгеньева және Ерғанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар. Приятного просмотра. Всего доброго.